Сәлем, достар! Біз міне үйден шықтық. Қазір Экспоға барамыз. Эксподағы шарға кіреміз. Иә? Сара, иә? Біз уже бірнеше рет барғанбыз. Сара кішкентай кезінде барған, бірақ есінде жоқ. Сол үшін сіздерге ішінде не бар екен, барлығын көрсетеміз. Бізбен бірге болыңдар. Бізге Экспо жақын, қазір көрсетемін. Сразу үйден шыққаннан көрінеді. Міне, шар көрініп тұр. Шар уже көрініп тұр. Осының ішіне кіреміз. Кеттік. Міне, біз почти жақындап қалдық. Қараңыздар. Мына жақта күшті детский площадкалер бар территорияда Экспоның. Мына жақта IT университет бар. И сосын міне, мынау Экспо шар. Қазір ішін барлығын көрсететін болам. Күн өте ыстық болып тұр. Сондықтан постараемся көлеңкеде жақсылап түсіруге. Міне, қараңыздар, осындай площадкалер бар мына жақта. Кешке адам өте көп болады, күндіз адам аз. Мына шар өте үлкен. Қазір қасына барып көрсетемін. Міне, почти келіп қалдық. Өте үлкен, территориясы тап таза. Мына жақта амфитеатр бар, Хилтон гостиница мынау, и сосын мына жақта Мега Силквей. Мына жақта мынандай фонтанчик бар. Қараңыздар. Амир шаршап келе жатыр. Міне, келдік. Келдік. Міне, қараңыздар, сырттан осындай өте үлкен. Қазір ішіне кіріп, билет алып, ары қарай видео жалғастыратын боламыз. Мына ішіне кірдік. Қазір билет аламыз. Мына жақта касса бар екен. Ал біздің путешествиеміз басталды. Осындай. Мынау біз қазір бірінші этажда жүрміз, иә? Бірінші этаж ба? Қазір лифтпен жоғары қарай көтерілетін боламыз. Қараңыздар, күшті, иә? Іші тап-таза. Вот. Қыздың бәрі жоғарыда. Біз әлі почти нольінші этажда жүрміз. Амир, қалай болады ма? Күшті ма? Давай, саласың. Давай. Салыңдар. Мен шопермен, аналар шопасын. Несін? Панамаларын салып жатыр. Молодец, кеттік. Көрейік, мына жерде не бар екен? Мына жақта үлкен шаңырақ бар екен. Шаңырақтың ішінде не бар? Мынандай. Ауыз тию. А, бассам жана ма? Ана ауыз тию. Қараңыздар, күшті. Аха, қазір. Басқызшы Сараға. Қайсысы? А, міне. Қонақ кәде. Қараңыздар, қонақ кәде. Мына жерде ауыз тию. Мына жерде қазақ деген. Мына қазақ деген басшы? Қазақ. А, міне, осындай. Не дейді? Экран не? Қонағасы. О, қонағасы дейді. Қандай күшті, иә? Міне. Қазақтың салт дәстүрлерін мына жақта бейнелеген екен. Тағы да не бар? Мына қонақ кәде деген басшы, доча. Қонақ кәде. О, қонақ кәде. Кән? Бел көтерер. Бел көтерер дейді. Бұның әрқайсысының өз мағынасы бар. Түсінген адамға. Ат мінгізіп, шапан жабу. Шапан жабу. Кән? Сарқыт. О, сарқыт дейді. А, айтпақшы, біз входқа ақша төлеген жоқпыз, өйткені көп балалы отбасы болғандықтан бізге тегін екен. А негізі бағаларымен барлығымен сайттарында таныссаңыздар болады. Мына жақта мынандай үлкен кесе бар екен. Жүріңдер ары қарай. Мына жақта үлкен экран бар екен. Мынау Алматының таулары, кажется. Мына жақта бәйтерек бейнеленген екен. Бәйтеректе жұмыртқа, самұрық құсының жұмыртқасы. Мынандай фонтанчик бар екен. Өте керемет. Фонтанчик. Жіп қой. Иә. Жүріңдер, кеттік, лифтке мінеміз. Біз негізі бұл жерде уже 2-3 рет болғанбыз. Сонда да қызық көрген. Мына жақта қазақтың салт дәстүрлері бейнеленген, тоже қазақ халқының көне киімдері, көне әшекейлері. Өте керемет. Мына жақта виртуальный реальность бар екен. Мына жақта осындай роботтар бар екен. Қонақтар, келгеніне қуаныштымыз. Үздік тәжірибелер аймағына қош келдіңіз. Менің атым Жеңіс. Сіздер білесіздер Кім ме? дейді? Мені Жеңіс деп босқа Аты Жеңіс атамаған. екен. Мына Менің роботтың, есімім қараңыздар. Бірінші қабатта орналасқан жасыл технологиялар аймағының жаңашылдықтарымен Жеңіс. өздеріне байланысты қойылған. Ай, Жеңіс. Одан қоса, сіздер бұл залда бірегей жобаны көре аласыздар. А? Кеттік, жүріңдер, лифтқа шығамыз, жүр. Жүріңдер, тез тез. Мама, не айтты робот? Менің атым Жеңіс дейді, робот айтып жатыр. Саламатсыз ба? Жүріңдер мына жаққа, Сара. Сара, жүр. Мына жақта лифт. Осы лифтті күтіңіздер. Мұражайды қарау 8-ші қабаттан басталады, кейін баспалдақпен астына қарай түсесіздер. Кір. Байқа, тұр, кел. Мына жаққа тұрыңдар. Мына осындай үлкен лифт. Қазір. Просто лифте. Я на лифт. Лифт. На лифт. На лифте стой. Вы. Аспанға ма? Аспанға барамыз қазір. Міне, еще робот. Робот. Лифттің іші өте үлкен екен. 8-ші этажға көтерілдік. Жарко. Вижу, что жарко. Ойбай. Жүр, жүріңдер, кеттік. Бұл ең биік этаж. Міне, қараңыздар. Мына жақта прозрачный пол бар екен. Қараңыздар. Қазір біздің балдар өтеді. Давайте, Амир, Амир, қарсы. Амир, давай, жүр. Страшно. Қорқынышты ма? Сара? Құлап кетпейді қазір, қараңыздар. Біз 8-ші этажда, мынандай прозрачный пол. Каир, қорқасың ба не? А? Жүрсей мына жақпен. Жүр. Сара, секірейін ба? Секірейін ба? Амир, сен қорқып тұрған жоқсың ба? Мына жақтан бүкіл Астана көрініп тұр. Дальше кетеміз енді. Дірілдедім. Кеттік, Амир, жүр. Біздің видеомыз ұзақ болатын сияқты. Давайте ары қарай жалғастыра беретін боламыз. Мына жақта қала көрініп тұр, қазір көрсетемін. Қазір қараңыздар, мына жақта бүкіл қала көрініп тұр. Мынау новый мешіт салынған, что-то көрінбей тұр. Мына жақта Мега Силквей, мына Хилтон гостиница. Мына жақта новый мешіт. Мына. Біз қаланың сыртында тұрады. Жоқ, қаланың сыртында емес. Осылай кругпен айналып жүреміз шарды. Сосын төмен түсеміз. Біз қазір 8-ші этаждамыз, содан кейін 7, 6, 5 деп төмен түсе береміз. Әр этажда әртүрлі нәрселер көрсетілген. Сосын мына жақта мынандай қаланың макеті бар екен, қазір көрсетеміз. Тайыр, мынаны сумкаға салсайшы. Міне қаланың макеті міне. Иә, иә. Міне экспо шар мына жақта. Мына жақта. Ақорда, Бәйтерек. Сосын мынандай стеклянный потолок. Міне мен тұрмын. Біз әлі 8-ші этажда жүрміз, қазір лестницамен 7-ге түсеміз. Жайлап түсіңдер, ә? Мына жақта бинокль бар екен, Тайыр бинокльмен бірдеңе көр. Не бар екен, Тайыр? Мына жақта бүкіл қала көрініп тұр, қараңыздар. Астана қаласы. Мынау. Не бар екен, көріне ме екен, Тайыр? Я буду төбесі. Төмен түсіп келе жатырық. Бұл жерде ғарыш энергиясы екен. Әр этаж әртүрлі сфераға бөлінген. Бұл энергия космоса дейді. Қазір көреміз бұл жақта не бар екен, көрсетемін. Мына жақта лед экран, ғарыш, қараңыздар, как будто космос. И мынандай кән фото. Давайте көтерші Амирді. Осындай фото, не, фотозона бар екен, қараңыздар, космосқа. Ой, Сарочка, кән Амирді көтеріңдерші. Амирді көтермеңдер ме? Амир! Космос! Сара, тұра берсін. Сара, тұрсай, фотоға түсірем. Амир, привет! Амир, қара, Амир. Болды, түсе беріңдер. Мама, артымызға қара. Иә, мына жақта космос, қараңыздар. Жүр. Мынау, кажется, робот. GCS робот. Жүр. Кеттік, мына жақты көрейік не бар. Мына жақта не бар? Космос бар, мына жаққа кіріп отыруға болады. Жүр, кіріп отырыңызшы. Здесь, здесь есть. Қараңыздар. Не ұстап тұр? Есть не ұстап? Нету? Нет. Мына қараңыздар, мына жақта отыратын жер бар. Космос. Солардың ішінде біздің жалғыз туған ғаламшарымыз. Планета. Біздің жеріміз, біздің анамыз. Осы жерде және дәл қазір Күшті екен мынандай үлкен. Көресіңдер ма, Сара? Кел, отырамыз, кел. Мына жақта отырамыз и көреміз. Давайте, отырамыз. Отыр. Опа, отырып алдық, қазір көреміз. 13.7 billion years ago, the beginning of our story. Almost everything can be traced back here to the so-called Big Bang, Ағылшын тілінде айтып жатыр. The early moment of our universe. This is the purest expression of energy, the building block of all matter. Сара қайда? А, Сара. Жүр. Міне, мынандай пол, қараңыздар. Балаларға күшті ма? Ұнап жатыр ма сендерге? А? Балаларға өте қызық деп ойлаймын. Енді кішкене үлкен балдарға қызық болады, кішкентай балдарға қызық емес, өйткені түсінбеулері мүмкін. Біз қайтадан сыртқа шықтық. Бұл жақта көретін ештеңе жоқ сияқты. Жүріңдер, жүре берейік. Ладно, жүріңдер. Түсінетін балдарға өте қызық деп ойлаймын. Кішкене үлкен балдарға, мектеп жастағы балаларға қызық. Біз қайтадан мына жаққа кірдік. Лестница қайда? Жүр, бармай ақ қой, лестницамен түсейік та.